Бүгін ұлы жеңіске 76 жыл. 1941 жылдың маусымында басталып, үздіксіз 5 жылға созылған соғысқа Кеңес одағының құрамындағы мемлекеттер қатысты. Олардың қатарында қазақстандық азаматтар да болды. Күллі әлемді дүр сілкіндірген екінші дүниежүзілік ұлы отан соғысы қазақ халқының өмірінде де үлкен таңба қалдырды. Зұлмат жылдарында елді жаудан қорғау үшін Қазақстаннан майданға аттанған 1.200.000 жауынгердің 600.000-ы соғыстан қайтып оралмады. Жалпы бұрынғы Кеңес одағының 27 миллионға жуық адамын жалмаған қанды қырғынға елімізден аттанғандардың саны 500-ден астам болды. Мәскеу түбінде жайқасқан генерал Панфилов басқарған 316-шы дивизияның құрамында Бауыржан Момышұлы да өзінің ерлігімен танылды. Бауыржан Момышұлы басқарған 1073-ші гвардияшыл атқыштар полкі жау шабуылына ерлікпен тойтарыс берді. Соғыс кезінде көрсеткен асқан ерлігімен батырлығы үшін Бауыржан Момышұлына 1942 жылы Кеңес одағының батыры атағын беру ұсынылды. Бірақ ол атақ оған 1990 жылдың 11 желтоқсанында ғана берілді. Батыр ерлерімізбен қатар қаһарман қыздарымыз да ерлік көрсетті. Солардың ішінде Әлия Молдағұлова ұлы отан соғысы кезінде 54-ші атқыштар дивизиясының құрамында ерлік көрсеткен. 1944 жылдың 4 маусымында Кеңес одағының батыр атағы берілді. Мәмшүк Мәметова Кеңес одағының батыры, Калинин фронтындағы 101-ші атқыштар дивизиясының пулеметшісі аға лейтенант болған. Сол шайқаста көрсеткен ерлігі үшін 1944 жылдың 1 наурызында Мәмшүк Мәметоваға Кеңес одағының батыр атағы берілді. Жаутаңдап қарап дала тұр, көз жасын сүртіп жаңа бір. Хабарсыз ұлын сұрауға жолыңды тосып ана тұр. Қанша айдың ұрлап адам, қанша айда сөніп қалды оттар. Көрдің бе ұлын ананың, соғыстан қайтқан солдаттар. Кешікпей жарым келер же, төрінен сайлап орынды, батысқа қарап елеңдеп, ару жүр күтіп жолында. Көтеріп барлық ауырды, азамат болып ардақтар. Көрдің бе жарын аруды, соғыстан қайтқан солдаттар. Кетерде солдат жарының ішінде қалған ана жыл. Көкемді айтпай танырмын, деп бір сәби бала жүр. Қайрылмай қалай кетерсің, хабарсыз қалай ол тоқтар. Көрдің бе оның көкесін, соғыстан қайтқан солдаттар. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирала виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зоркие летние встречать. Раскудрявый клен, зеленый лист весной, я влюбленный, смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. Раскудрявый клен, зеленый лист весной, я влюбленный, смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. Ғұмырлар бар батқан және батпаған, әкелгенмен әр адамға бір қайғы, сол жылдарға қарғыс айту жатмаған. Жанды жансыз бар табиғат түнерген, әр кеудеде бір шер барын білсем мен. Қан майданда ерлік етсе біреулер қарсы жауға, бізде шықтық түренмен. Аңыздардан тере жүре масақты, рас көзімізден жасақты. Бірақ со бір дауыл жылдар, от жылдар, бәрімізден бір батыр жасапты. Батыр жұртым, сол жылдарды өткердің, сонда дағы сен жақсы көрдің, жек көрдің. Қарамендей қатып қалған әжеңді кейінгі ұрпақ батыр емес деп көргін. Кейінгі ұрпақ саған салған өткелдің, сағасында өткен жастық, өткен күн. Қаршадайдан қара шаруа атанған, сен әкеңді батыр емес деп көргін. Сол жылдарға қарғыс айту жатмаған, сондағы мен ерлігіме мақтанам. Балғын ұрпақ
Сенің болашағыңды біле білсең, мына біздер сақтаған. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Соққанда жылына бір жеңіс күні, жаныңның жазылғандай кеңістігі. Қарт солдат өз полкының туын ұстап, білдірмей жалғыз аяқ кемістігін. Алаңға шығушы еді таңғы шақта, полктас бауырларын сан құшақтап. Сүйісіп, амандасып болғаннан соң, қасқайып тұрушы еді алғысапта. Соңынан тізілетін жауынгерлер, отанның әр тұсынан келген ерлер. Жарқырап өңірінде ордендері бір кезде алып берген елге бедел. Ұлы елдің оранымыз, азат елдің қыранымыз, бүгін біз. Ақындардың жалғасымыз, ерлерін біз бүгінгі әніміз. Ұлы дала жырымыз, біз жырымыз. Самға самға аямастан сенің жаныңда, самға асқақтатып беліңді, аянба елің үшін биікке самға Дархандана даламыздың бұрын өткен бабамыздың көзіміз. Асылдардың сынығымыз, жақсылардың жайсаң айтқан сөзіміз. Ұлы қазақ еліміз, еліміз. Самға самға аямастан сенің жаныңда, самға асқақтатып беліңді, аянба елің үшін биікке самға сен самға желбіретіп туыңда, самға аямастан сенің жаныңда, самға сақтатып беліңді, аянба елің үшін биікке самға самға
Соғыс кезінде өз өмірін аямай фашистерге қарсы соғысқан қазақ батырлары өте көп болды. Ардагерлеріміздің ерлігін ұмытпағанымыз жөн. Себебі тарихын ұмытқан халықтың болашағы жоқ. Бұл адамдардың қаһармандығы жас ұрпаққа үлгі болады деп сенемін.